Саламатсыздар ма? Мен бүгін сіздерге цифра торт жасап көрсетемін. Бұл тортты тек қана мынандай көріп тұрғандарыңыздай красный бархаттан емес, әртүрлі бисквиттен жасай берулеріңізге болады. Болмаса медовый корждан, песочный корждан да жасауға болады. Өздеріңіздің қалауларыңыз, болмаса клиенттердің заказы бойынша жасай бересіздер. Ол үшін мен бірінші мынандай трафарет дайындап алам. Аз декорда сатылады, бірақ та мен одан алмадым. Осындай А4-дан дайындап алдым. Көріп тұрғандарыңыздай кейбіреулер екеуден, кейбіреулер біреуден. Мен бұны қолданбаймын. Маған керек кезде осыдан тағы да бір А4-ға қиып аламын осының көлемімен. Бұл менде тек қана трафарет ретінде тұрады. Себебі видеодан көресіздер, бір жасаған қағаздарыңызды лақтыруға тура келеді. Енді заттарымыздың бәрі, біздің керек заттарымыз бөлме температурасында болу керек. Жұмыртқаны жуып аламыз, ұнды какаоны елегіштен өткізіп аламыз. Жаңағыдай кефирға соданы салып қойып қоямыз. Ұнды, разрыхлительді какаоны алып араластырамыз, және осының үстіне егерде құрғақ краска болса, соны саламыз. Мен құрғақты да және гелевый красканы да кішкенеден бөліп саламын. Бөлек-бөлек салып көрдім, маған түсі ұнамайды. Біреу қоңыр болып кетеді, біреу ашық болып кетеді. Майымызды бәрін дайындап алдық. Құрғақ қоспамыз дайын. Енді жұмыртқаны миксерлейміз. Жұмыртқаны миксерлегенде бірінші миксерімізді жайына қойып қоямыз. Себебі сәл көбіктеніп, кислород насыщать ету керек. Одан кейін қантты 2-ге 3-ге бөліп саламыз. Қантты бірден салып жібермейміз. Жайлап бөліп саламыз және миксерлей береміз. Ағарып 2-3 есе көбейіп қоюланғанша. Одан кейін міне кефирдің үстіне майды жасап, екеуін сұйық қоспаны бөлек дайындаймыз. Біздің сұйық қоспамыз және құрғақ қоспамыз дайын. Осындай ақ болғанда бірінші сұйық қоспамызды құямыз. Жартысын 3-ге бөліп құямыз. Және құрғақ қоспаны да 3-ге бөліп құямыз. Бірінші сұйық қоспадан бастаймыз. Ең соңында құрғақ қоспаны саламыз. Ұнның қоспасын соңында салып араластырамыз. Және мен қазір қасықпен араластырып алам, себебі мына миксердің бір жаманы түбіне жетпейді және жан жағын алмайды. Сондықтан осылай бірінші түптерін араластырып және де 1 минуттай араластырып аламын. Сосын менде раздвижной ыдыс пісіретінім. Солған мен А4 мен көлемінде жасап аламын. Қазір видеодан көресіздер. Мені көріп тұрсаңыздар, мен бөлек түсіруге ұмытып кетіппін. Жылтырақ нержавейка раздвижной ыдыс. Үлкен болады, кішкентай болады, ыңғайлы сатып алуға болады. 2000-нің көлемінде аз декорда сатады. Осылай ішіне пергамент қағаз саламда дұрыстап осылай етіп қоспамды жасап аламын. Себебі пергамент салатын себебі менде 3 бөліп пісіруім керек. Жаңағы қоспаны мен 3-ге бөлдім. Таразымен бөлсеңіздер болады. Мені көріп тұрсаңыздар, мен А4-дің көлемінде қағазды ішіне саламда, сонымен формамды ыңғайлап келістіріп аламын. Міне тағы да осылай пісіремін. 180 градусқа 10-15 минут қана піседі. Қарап тұрыңыздар, әркімнің духовкасына байланысты. Менде бір духовка болған, мен бірде 10 минутта піссе, бірде 13 минутта піседі. Міне осындайдай менде 3 бисквит дайын. Қимаймын, ешнәрсе етпеймін, әдемі күйінде тұрады. Осылай қағаздан аударып аламын. Сәл суығаннан кейін, осылай етіп, содан кейін мен 1 суткаға 1 түнге қойып қоямын. Бірден кеспеймін, менкі кешке пісірем, таңертеңге шейін тұрады. 1 түнге қойып, кем дегенде 6 сағатқа тұру керек. Одан кейін мені жаңағы цифра трафареттің бойымен кесе береміз. Дәл осындай етіп әріптен де жасауға болады. Әріпті жасап алсаңыздар. Өздеріңіз жасай алмасаңыздар, нелерді де жасап беретін сияқты. Сканер жасайтын жерлер бар ғой, бізде отделдар сол жерде жасайды деп ойлаймын. Соған жасатып алсаңыздар болады. Біреуін жасап қойсаңыздар, келесін өздеріңіз қиып жасай бересіздер. Міне осындай етіп 3-еуін кесіп алдым. Енді кремімді дайындайын. Бірінші мен творожный сырды қанттың ұнтағымен екеуін қосып миксерлеп алам, бір қалыпқа келтіріп. Себебі творожный сыр бәрі суық болу керек, холодильниктен алынған, және сливки да суық болу керек. Ол түгіршіктер ішінде дейтін мынандай қалып қоюы мүмкін. Егерде
сыра сливкимен бірден араластырсақ, сондықтан мен бөлек жасап аламын, сол маған ыңғайлы. Сливки менде 33%, осындай молочная гостиница. Сол сливкиді құйған жерім түспей қалыпты, кешіресіздер. Сливкиді құйып және де қою болғанша араластырам. Рецептіні мен описанияда жазамын бәрін түгелдей. Міне осындай қою болады. Одан кейін міне көріп тұрған насадкаларыңызбен мешокқа салып, менде осылай бір қолданатын одноразовый мешок, соған саламда формамды келтіремін, бәрін салып ыңғайлап аламын. Міне осындай астындағы подложкасы неде жасалады, сатылады декорда. Осылай сіздерде дұрыс түспей қалса, онда пышақпен алып тастай беруге болады, еш нәрсе етпейді. Сәл қойып отырғанда сынып кетіп жатса да, жайлап ыңғайлап қойсаңыздар білінбей кетеді. Оған қамығудың қажеті жоқ. Бірақ аккуратно дейді, солай етіп салғандарыңыз жөн. Бірақ болады, енді нәзік бисквит болғаннан кейін кішкене жарылып, сынып кетуі мүмкін. Мен арасына осындай клубникадан жасалынған конфи салдым крахмалмен. Оның рецептісі менде малинадан жасалғаны бар. Видеомда оның да ссылкасын салып қоямын. Оның жасалу жолы бір, мен бөлек түсірмедім. Малина, клубника, смородина жасасаңыздар да болады, қара смородина. Не бар, сонымен вишнядан жасауға да болады. Оны өздеріңіздің дәмдеріңіз біледі. Міне мен үшеуін жасадым. Көріп тұрсаңыздар, сәл міне жарылған, еш нәрсе етпейді. Міне мен осындай мына қара бисквит болсын, шоколадный, мынандай красный барқыт болсын, қоқымдары көп болады. Мен әбден бәрін жасап болғасын фенмен осылай кептіріп аламын. Фенмен осылай не істесеңіздер, жан-жағына және шашылады, еш нәрсе етпейді, оны сүртіп аламыз. Бірақ та тортымыз әдемі болып шығады, жан-жағында ешқандай қоқымдар қалмайды. Осылай үшінші бетіндегі кремді өте аккуратно, өте ыңғайлы етіп саламыз бәріне. Міне көріп тұрсаңыздар, 3 крем бірдей қалыпта түскен жақсы. Кейбіреулер не істесе де бірдей қалыпқа түсіруге тырысыңыздар. Міне менің тортым дайын. Енді үстіне осындай етіп қалған неден сеу жіберсеңіздер де болады, бисквиттеріңізден сеппесеңіздер де болады. Мен сәл сеу жіберген әдемі болып көрінеді маған, және мен әркім өзінің фантазиясымен әрлейді. Кім немен әрлегісі келеді? Шоколадпен әрлейсіздер ме, фруктымен әрлейсіздер ме? Менде мына қолдан жасалған меренгіден жасалған безе, оның да ссылкасы салып қоямын, менің каналымда бар. Қандай цветпен жасайсыздар? Ұлдар болса басқа, көк цветпен, мен қызға жасай жатырмын. Сондықтан осындай әдемі күлгін цветпен және розовый цветпен жасадым 2 түрлі. Және де мен мастикадан гүлдер жасадым. Осындай мынау рисовый сатылатын әрлейтін нелер, тоже астикордан сатылады. Әдемі моншақтар жылтырап тұрады. Міне осындай әдемі көріп тұрғандарыңыздай қалың, биік, көрнекті менің торт цифрым дайын болды. Міне көріп тұрғандарыңызда еш қиындығы жоқ. Жасаңыздар, отбасын қуантыңыздар, заказ алыңыздар. Видеоны ақырына шейін қарағандарыңызға рахмет. Лайк басып, комментарий қалдырыңыздар. Сіздермен болған үмітке